армысыздар әңгімелер жинағы каналының оқырмандары қазақша контентті қолдап жүз мың оқырманға жеткізу үшін төмендегі подписация бөлімін басуды ұмытпаңыздар тек қазақта ғана, дала дала қыжаты. паспорты болады шырағым сенің сонда Түркейің жоқ екен деген дауыз құлағын жарып барады жігіт пәтердің есігін жаба салып жедел сатыны күтпей оң қапталдағы баспалдақпен зымырай жөнелді оныншы қабаттан құдилаған оның аяғы өз бетімен адымдап тас басқышқа бірде тиіп бірде тимей шалынысып барып денесін тіктеп алды да қайтадан екпіндей төмендеп барады жаңа ғана үй ішінде болған әңгімеден жүрегі тарсылдап аузына тығылды қыз әкесінің сызданған үні құлағына қалып қойыпты қайта қайта жаңғыртып естіледі ең төменгі қабаттың темір есігін ашумен теуіп жіберіп зіл темір былқ етпеді тарс еткен дауыстан есін жиған жігіт оң жақтағы түймешені байқап жұдырығымен беріп қалды шалқасынан ашылған есіктен сыртқа атып шықты биік алдында аллеяға қойып кетті мұнша тақымдап сұраққа алады деп ойлап па тегін адам оқудың түбіне жетіп профессор бола ма жігіттің басына алдымен осындай ой оралды шетте орналасқан сәкіге барып жайғасты құлағында әлі бағанағы үн бәріне әу бастан апам кінәлі сонда да ол байқысты қалай жазғырайын деген ой санасына келіп жалғыздығын жаны сезініп көңілі құлазыды қыздың әкесі жеткен бақұлы танысуға келген баланы сонша тергеймін демеген әйелі күнары мөлдіртайдың көңілі қалаған жігітімен танысып батаңызды беріңізші туыстары алдымыздан өтпекші деп қылтылдап қоймаған соң қызына көз салған жігітпен танысу деген ата салтта жоқ әдет болса да заман басқа болды ғой жарайды танысайын деп келісім жасап еді араға күн салып осы сырықтай жігіт келді үйлеріне мөлдірге еріп тікірейген қара шашы бүркіт қабағы мінезінің қайратты екенін бірден көрсетті алдымен өткір жанары жарқ етіп саламатсыз ба деп амандасты ер азаматтың Аз алейкум деп қазақша қол ұсынбағанына үлкен кісі кіділденіп қалды қазіргі жастар қазақша амандасқанды біледі ме білмейді ме өзіне университеттегі студенттердің сәлеметсіз дей салатынын еске алып көргенде көзі тойған жігітті жұмыс бөлмесі кабинетіне бастады жігіт қысылғанын байқатып екі аяғын қосып бойын тік ұстап отырды екі қолы алдында жеткен бақылы әңгімен алды мен өзін таныстырудан бастады мен мөлдірдің әкесімін есімім жеткен әкемнің аты бақ болады сенің аты жөнің қалай деді нұржан қалақбаевпын деді бала аудиторияда отырған студентіне ұқсап Офпа, па әлі құрастырмағансыңдар ма деді күлімсіреген профессор құжат солай болып кетті деді бала басқа не десін әлі де кеш оны түзетіп ал қай жақтың қазақсыңдар осы маңайдың таудың арғы жағынданбыз әке шешең елде ме жоқ қалаға жақындады ма әкем жоқ қалам бармаңындағы ауылда тұрады дейді жігіт іні алғашқыдан бәсеңдеу шығып әкең қайда қай тума боласыңдар үлкен кісі енді бастырмалата жөнелді менің әкем жоқ жалғыз анам ғана бар деді әкем жоқ несі ажырасқан ба не дүниеден өткен бе деп қыз әкесі тұқтатап қояр емес жаңа ғана денесін тік ұстап отырған азамат белінен біреу періп қалғандай сылық босап кетті Үнде мен сәл отырған соң мұна кісінің алдында еш нәрсені жасыруға болмайтынын ұғып сауалға жауап беру керектігін есіне түскенде әрең даусын шығарып анам мені некесіз туған екен деді жалғыз қызына сөз салып келген жаннан мынадай жауап күтпеген жеткен бақұлының тынысы тарлып кеудесі қысылды әрі қарай сұрағы таусылғандай тым отырып қалды көрдемше көрдемше деген сөз сана түпкірнен оянып құлағына дың дың етіп келіп жатты жігіт те өз жауабының үлкен кісінің жанды жеріне тигенін біліп жым жырт отырып қалды бөлмеде өлі тыныштық орнап қабырға сағатының тырсылы ғана естіледі құдды екі азамат бір бірінің тыныс алысын аңдып отырғандай мөлдір мен анасы еркектер оңаша сөйлессін дегендей ас үйде күңкілдесіп шай әзірлеп жатқан қолы ыдыс аяқта болғанмен көңілі осы жақта жүрген қыз бұлардың үндері естілмей тыныштала қалғанынан шошығандай есіктің арғы жағына келіп тың тыңдай қалды Жүрегі аузына тығылып бір бәле шақырғандай ма қалай жаңағы қалқабаев деген кімдер деді бір кезде ұзын сонар тыныштықты бұзып қыздың әкесі анамның тегі ғой деді байғұс бала нағашыларың екен ғой е тағы да тыныштық басталды әркім өзі ойымен әуре көрдемше көрдемше деген сөз егде кісінің миын шағып барады қыздың әкесі мен жігіттің әңгімесі жараспағанын айғаным бәйіпше алыстан сезді Елікте еркіп, есік сыртында тұрған қызына мөлдір бері кел не қып тұрсың тыңшы құсап деп шақырып алды сол аралықта кабинет жақтан профессордың үні қайта естілді нұржан шырағым енді сен қайырудан боласың сасқан ерек артымен сүңгиді дегендей жігіт анасының руын айтты енді жетен қария нұржан айналайын шыққан тегің бұлыңғыр екен қарға тамырлары қазақта жеті ата деген болады Естің бар шығар бабаларымыз жазу сызу болмаған заманда шежіре қайыру арқылы жеті атасын түген деп бірін бірі танып ажыратып отырған әлемде қазақтан басқа ұлтта шежіре қайыру деген жоқ сол шежіре шатаспау керек кейбір ұлттарда ұрпақ ұлт анасы жағынан жалғасады ал қазақта әке жағынан таратады жеті ата деген жеті әке жамағат жеті атадан аспай қыз құдандала болуға тыйым салған мұның бәрі ұлт қанын таза сақтаудан туған нәрсе ұлт болашағы ұрпақ тазалығында қазақтай арлы ұлттың мына маңдайымыздағы басқа ұлттардан артықшылығы да сонда тек қазақта ғана дала құжаты деген болады шырағым ол әрқайсымыздың қай жүзге қай руға қай атаға жататынымызды еш жерге жазбай ақ ауызша бірінен бірі айырып береді соның бәрі әке қанымен келеді ал әкесі кім екенін белгісіз адам оған тіркелмеген болады яғни сенің сонда тіркеуің жоқ екен мүмкін анаң білетін шығар шыққан тегіңді деп балаға бажалай қарады жалғыз бастай елдің баласы атанып жүрегі жаралы өскен ұлдың алдынан осы мәселе тағы шығып ескі жараның орнын тырнағандай көрінбес қан шығарды алматыға жоғарғы оқу орнына түскелі бері ешкім ата тегін сұрап есіне салмап еді енді міне анау емес жаны сүйген мөлдірдің әкесі дала төл жатына тіркелмеген екенсің деп отыр жігіт жүрегін тіліп жатқандай күйге түссе де шыдап үндемей отыр бәріміз бір таудың бауырында өсіп отыр біз ғой алда жалда менің қаным мен сенің қаның аттас болмасына кім кепіл біздің ұлт ұрпағы дүниеге келмей тұрып қосылатын екі жастың қаны араласпай сапалы ұрпақ болуын ойлаған оның ұлттық әліметтік саяси мәні бар сол замандарда адам қанын зерттейтін институт болмаса да ұрпағын даланың ұлттық жазылмаған қағидасымен тәрбиелеген жеті атасын білдірткен оны білмесе салтқа нұқсан келетіні бір басқа болашақ дүниеге келетін ұрпақтың тағдыры не болады өзің дәрігерсің генетика дегенді жақсы білесің ғой деп сүзіле қарады жігіт жер болып тіс жара алмай қалды не десін анасының бір кездегі қателігіне баласы басымен жауап беріп отырды мен сені көргенен көзім тойды бірақ көңілім орнында емес ренжімесең анаңнан кім болсаң да әкеңнің бір хабарын біліп кел тегіңді анықтамай батамды бере алмаймын ұлтымның дәстүрін ұстанған қағидасын біле қызымның махаббатына бола дала заңын бұза алмаймын бұл мәселелерде сенің титтей де жазығың жоқ сені жазғыруға құстан алауға менің де хақым жоқ егер қызыма сөз салып келмесең сені бұлай тергеместей едім балам ренжіме сондықтан айып етпе анаңмен сырласып шыққан тегіңді нақтылап кел деді үлкен кісі қолында ұстап отырған көзілдірігін әйнегін шүберекпен сүртіп көзіне киіп алды да жатқан кітапты қолға алды бұл осымен әңгіме тамам дегенді білдіреді соны айт айтқызбай ұққан жігіт созыла орнынан көтерілді де есікке бұрылғаны сол еді кейуана кірді бөлмеге нұржан шырағым шай ішпедің бе ең болмаса нан ауыз деп қалбаңдап жатты ағай сау болыңыз рахмет апай деген жігіт асығыс адымдап сыртқы есікке беттеді мөлдір қыз болса бәрін естіген құлағымен қоса ақ жүзі қызарып яттан өртеніп ас бөлмемен қонақ бөлменің ортасындағы есіктің артында тығылған күйі қалды нұржан намысын қоздырған жүрегін жандырған үйден тезірек кеткісі келді сүйіктісінің қандай күйде қалғанын бағдамады да әйтеуір да. осы босағадан шыққанша жан таппады аяқ киімін қалай кигені есінде жоқ атып шықты марзия жасы отызды орталағанша оң жақта отырып қалды бес артынан ерген жалғыз тал гүлінің әлі күнге құтты орнын таба алмағаны анасы айтбаланың жанына бататын қыздар педагогикалық институтын бітірген ақылы ешкімнен кем емес томпиған ғана сүйкімді бала анасы үшін ауылдағы мынау деген қадірлі мұғалім еді әйел бақытына жету үшін ақыл мен жақсы қызметтің астық ететінін марзияның анасы жан дүниесімен сезініп жүрді бар бәле ана үндемес мінезінде ішімдегіні тап деп отырғанын кім жусын. бесеудің жабылып жалғыз қайын сіңілдерді құтты орынға қондыра алмай жүргендерің мынау деп келіндеріне де ренжіп алатыны бар жалғыз қыздың жасауы деп жинаған жиһаз көрпе жастық ыдыс саяқта жайында қалды жатып жатып тозып барады қыз ұзатып құда келтірсек деген арманын әкесі дүниеден өтті бес ағасы бес шаңырақ болды өз қызықтары өздерінде әулеттеріне дәулеттері дәулеттеріне сәулеттері жарасып өсіп өніп жатыр тек мереке той томалақта бас қосқанда ғана жылы шырай танытып қарындасының маңдайынан сүйетіндері бар ал жеңгелері Әр әрқайсысының өзімен өзі қарым қатынасы әртүрлі әулеттің тұңғыш келіні балымша марзияның 13 жасында түсті өзін кішкентай деп тергеді содан ба анасындай ал екінші жеңгесі сабыргүл есімін ата анасы тауып қойғандай салмақты ол да кішкентайым деп отырады Әпкесінде қамқор өзіне керекті көбіне осы жеңгесіне алдыртады үлкен екі ағасының мектеп бітіргенше бағысып арқалап келеді үшінші жеңгесі тұрар әулетіне перзент тұрмай жүргенін көрген еді әбден ерке әпенділеу ойына не келсе соны орындайтын күйеуінде тіпті ата енесіне де еркелеп жалғыз келіндей жүреді арамдығы жоқ ақ еден кең пейіл әрі мұғалім болған соң ба оны күллі ауыл еркелетеді деседі мәрзияның әке шешесі де жанымызға жайлы деп осы келінді қолға ұстаған төртінші жеңгесі жұбаныс ең жанына жақын сырласы мұңдасы жалғыз жұбанышы адамның есімі тағдырын жасайды деген шын шығар кенже келін өзімен құрбылас Гүлдерай. шіркін нағыз гүлдерай қой. ғой гүлдерай десе дегендей өзі де гүлдей құлпырған өмірі де гүл гүл жайнаған әулеттің кенжесі болған соң қарашаңырақ пен ата анасының иесі солар болуы керек қазақы дәстүр бойынша ал ол екеуі алматыда тұрады ауылға оралуды ауызға алдыртпайды ерке жеңгесі қариялар кенжелерінің қолында тұруларын керек не оларды қарашаңыраққа қалдыру керек деген үлкен ұлдың сөзінен асар да безер болды қой біз қанат пен тұрардан гүлдерай қалаға лайық бала ғой санат жанды қызметінен бөлмейік деп сыпайылап құтылады сол гүлдерай жеңешесі марзияны өкшелеп жүрген тұрғанын аңдып отырғаны бір жаман оның неге өзімен осынша бақталас екендігін қайын сіңлісі түсінбейді екеуі құрдас тетелес бауырының жары болғанымен жақындығынан тайталасы басым бекер обалдары қане үлкен жеңгелері осы босағаны аттағаннан жалғыз қайын сіңлілерін үкілеп ұстап қабағына қарап келеді марзия мектепті аяқтап институтқа түскенде үшінші ағасы талғат пен жеңешесі зұбаныштың қолында тұрды төртінші курсты бітіргенше бағыты үй институт үй болатын күзде бесінші курсқа келсе топтағы біраз қыз жазғы демалыста той жасап күйеуге шығып кетіпті жанындағы жалғыз досы жұпары марзия екеміз үйден қатынап оқып бар қызықтан құр қалып жүрген екенбіз біздің жатақханада тұратын қыздар сабақтан кейін қыдырып өмір көріп жүр екен деп жаңалық ашып отыр қандай өмір деп жаратылысынан аңғал марзия азви мен политехтің жігіттерімен танысып кино театрларға барып қыдырып жүр екен кешке қарай ой бізді оған кім жібереді осылай кім жібереді деп жүре берсек дипломды құшақтап салт басты сабау қамшылы дегендей болып ауылға қайтамыз ғой деді құрбысы енді не істеуіміз керек біздің басты шаруа оқу диплом алу деді марзия солай солай ғой бірақ та студент кезімізде күйеуге тиіп алмасақ қалып қоямыз қатарымыздан содан кейін ауылға барып оқымаған біреудің шұлығын жуып сиыр сауып отшағамыз деп қорқыта бастады Бұйылдан қайылмай, байға шығуға бел байлаған құрбысы ал сонда қалай танысамыз аты жөні жоқ кімге жабысамыз Жатаханадағы қыздармен байланысты күшейтіп араласуымыз керек солармен біздің институт оқу орнының жігіттерінің шақырған кештеріне қатысайық сонда қармаққа бірден келінер деп қоланы күлді жұпар құрбысы әпке жездесімен тұрады сабақ үлгерімі шамалы марзияның жазып әзірлеп келгендерін көшіріп пайдаланады кітапханаға баруға да онша құлқынды емес тұрмыстары ауыр отбасынан болған соң әпкесімен бірге көбіне базар жағалап кетеді көрейік тек ана алмаға ұқсап кирозаводқа жігіттермен қытырғым келмейді есіңде болсын оны сезсе мені көкем үйге қамап қояды деп өз қорқынышын жасыра алмады сонымен екі қыз жігіттермен танысып қыдыратын тіпті оқыған болса соларға күйеуге шығатын болып келісіп тармасты әні міне деп жүргенде жаңа жыл таяды жатақханадағы қыздардан өз қатарларындағы мал дәрігерлік институттың жігіттері жылды бірге қарсы алуға шақырғандарын естіді күлдария деген бір қыз бар еді сол бір күні сабақ үстінде қыздар несін айтасыңдар дәуреннің достары қатты әзірлік үстінде бізбен таныспақшы деп келді дәурен дегені жерлесі көрінеді содан кейін қыздар да сен не кесің, мен не басталды Марзия да жеңгесі жұбанышпен ақылдаса отырып дүкеннен дүкен қоймай дегендей жүріп шырша түстес бір көйлек әзірледі үлкен жеңгелері кішкентай деп еркелеткенмен өзінен үш ақ жас үлкен жұбаныс мартик деп атайтын екеуі жақын достар сияқты кілең ер баланың ортасында өскен соң ба өзі не сыныпта не курста қыздармен бірден достасып құпия сырласып кете алмады үй тіршілігі апасы мен жеңгелерінен аспайтын болған соң барлық уақыты не кітап оқуға не теледидар көруден аспайтын жалғыз қыз жалғыз қыз деп өсірген соң үй тірлігіне икемсіз болды өмірінде ине ұстап түйме қадаған емес ауылда тұрғанымен от шағып күл шығармапты сиыр саумақ түгілі қораға барып көрмеп пе қалаға келгенде де қызметке ілініп жаңа пәтер алған ағасының үйінде марзик болып еркелеп жүрді сабағын ғана оқып ал жігітпен танысу күйеу іздеу деген ойы түгілі түсіне кірмепті шырша түстес көйлекпен құрбы ортасында жаңа жылды қарсы алды екі қыз мақсаттарының алғашқы қадамын жасап жігітпен де танысты құмарларынан шыққан шабиледі. шараппен де ауызданды екеуін екі, екі жігіт қолтықтап үйлеріне дейін шығарып салды жұпарды таңдағаны екі үш күннен соң оқу корпусына іздеп келді ал марзияның жігіті сол бір шығарып салғаннан ұшты келі жоғалды менің штанген сияқты порымнан шошып кеткен шығар деп шағынды құрбысына шындығында марзияның аталары дембелше шойын қаралар тұқымнан болатын Алмаға шынан алыс түсесін бе жынысы әйел демесе бұл қыз тұқымын ұзамады тек ағаларынан сәл ашаңдау жанары ашықтау еді бет келбеті анасына келетін мінезі апасы айтпақшы ішімдегіні тап деп тұрады кім мұның не ойлап тұрғанын қандай арман тесіп жатқанын қайдан білсін осы күнге дейін не өскен ауылына не басқа жерге еркек атаулы бұған назар аударып не бұл оларға көңіл бөліп көрмепті Алда самандастары арыстандай ағаларынан қаймықты алыстағылар да бұл тарта қоймады сонымен уақыт шіркін зымырап бара жатты енді міне топтың жігіттің ортасынан да біреуі бұйырмады биылғы жылдан қалмай байға тию мақсатын алдына қойған жұпар өткенде танысқан жігітімен әлек болып мұны ұмытты тағы біреумен таныстыра қалатындай басқа досты жоқ жанды. сабақтан келе жатқан жолда жабысатын кирзаводтың қасқырларын бұл менсін бейді. сөйтіп жүргенде көгілдер көктем өте шықты диплом жұмысы басталды бағыты үй кітапхана институт үй болды диплом жазылды өте жақсы бағада қорғалды өзі оқыған мектепте ұстаз болып оралды оқудың түбін тауысып келген қызы апасының мақтанышы болды тұрар жеңешесі де сол мектепте физик еді декреттік демалысқа шығып бұл орын басты сол жылы қанат көкесінің ортаншы ұлы бірінші сыныпқа баратын болып соны жетектеп бірінші қыркүйекте мектепке келді 21 жасынан басталған мұғалімдік жұмысы бір мектепте 15 жылға созылды бірақ тағдырында еш өзгеріс бола қоймады марзияның жалғыздығы әсіресе ішкені алдында ішпегені артында бес ортасында алқып шалқып отырған айтбала бәйіпшеге қатты бататын қызына қанша жыл қалып қоясың ертеңді ойла жұмыс жұмыс деп жүре бермей біреудің етегінен ұста деп қақсағанымен намазының батасын қосып тілеп жаратқанға жалбарынып жатса да марзияға теңі табылмады өзі жетектеп апарған қанат көкесінің ортаншы да мектепті бітіріп институтты орталады енді әулеттен рұқсат болса келін әкелмекші екен анасы ойбай ау өзің жаялығын жуып өсірген русланжан шаңырақ көтерейін деп жатыр енді қайттік деп зар ағалары қыз бала жарт жыттық деп алақанға салып аялап жүргендерімен жүрек түпкірлерінде орталарындағы жалғыз қызғалдақтың өз бақытын тапқанын қалайды әрқайсысы өз алдарына шаңырақ болып бәйтеректей жайқалып өсіп өніп отырғанда қарындасына қарап көңілдері қоңылсиды жеңгелері де әзілмен де торалап та айта айта шаршады қайын сіңілдерін таныстырмады емес реті келген кезде алғашында жас жігіттермен кейіннен әйелі қайтыс болған ажырасқан дегенде басы бос ер азаматтарды көрсетіп жүрді тіпті өз аудандарының әкімінің орынбасарының жұбайы өмірден өткенде жолын тауып тұрар жеңішесі онымен де таныстырған көн етіктені менсінбей көк етіктіні кездестірмей жүргендіге көк етіктің көкесі еді жетім қалған екі баласымен қолында анасы бар екен оның жайында жеңешесі түсіндіріп жіберді балаларын көп көрме мейіріміңді салып қарасаң күйеуің разы болады не шем не кем демейсің өзіңде де өсіп өнесің балалары ертең ақ бір бір шаңырақ болып кетеді ауданды уысында ұстап тұрған отырған еркек деді бәріне көніп келген қыздың күйеу жігіті көргенде көңілі су сепкендей болды ауданда алақанда ұстайтын ақыл берген құлына ең болмаса бір қарыс бойды артық бермепті өзі де тыриған арық немене екен көргеннен көңіліне жақпаған жігіттің үніне де құлағына да жақпады бұл кезде отызды орталаған марзия толыса бастап еді күйеу жігіттің жанында отырғанда өзі қатты қымсынды кейіннен үйге қайтып келе жатқанда жеңгесіне тұраш тәте ананы қолтығыма қысып жүрем бе деп ұнатпағанын білдірді содан кейін жасыл ғайып қалды ма таныстыра қоятындарың реті келмеді ме жеңгелері тынышталды тек қалаға қыдырып келсе жұбаны жеңешесі ғана марзик осылай жүресің бе ең болмаса өзің үшін бір бала туып алсаңшы дейтінді шығарды сыңарын таппаған қыздардың уақыты өте келе пайда болатын психологиялық өзгеріс оңашалану қалау ешқайсысыға барғысы келмеу марзиянның да мінез құлқынан қылаң бере бастады ұзақ жылғы еңбегін ескеріп директордың тәрбиесі бойынша орынбасарлығында жоғарылатты жаңа қызметі үлкен жауапкершілікті жүктеп бойындағы енжарлықты қуып қызығушылығын оятты жаңа бағдарламаны игеру үшін көп оқып көп ізденуге тура келді басқа облыстардан да мектеп басшылары жаңа бағдарламамен оқыту мектепте жаңа технологиялар мен әдістемелерді енгізу мәселерін тереңдете үйретуге шақырылыпты жататын жерлерде оқу орнына жақын асқанасы бар жатақханада екен 30-дан астам мектеп басшылары оқушылардың жазғы демалыстарында өздері оқуға кірісті осы жолы марзия ағасының үйіне тоқтамай сабағына жақын жатақханаға орналасты өзінше отызды орталағанда өз биліг өзіне тиген түрі өмір бойы ананың ағаның жеңгенің ырқынан шықпай келеді әлі күнге дейін бір еркектің құшағына кіріп жан дүниесі еріп сүйісіп көрмепті мектепте оқығанда үйдегілерден аса алмады институтқа түскенде аға жеңгесі сабаққа барып алып қайтатын қыз болып қылтиып не бір киноға не бір жастар бас қосқан кештерге барып көрмепті өзінің де еркекті еріксіз қарататындай не бір сұлулығы не сымбаты не қылығы жоқ біреу сұрақ қойып сөзге тартпаса балықтай болып үндемей отыра береді марзик неге үйге келмедің деді жеңешесі рахмет өмір бойы үйде жүрмін ғой мен де бір жатақхананы көрейін де қызау саған бір жақсылық болатын шығар деп жеңешесі күлді болса болар қашанғы күтем осы жолы не бар не жоқ қылам деді бір күліп саудың айтқаны келмейді жындының сандырағы келеді деген шын екен дәл сол бостандығы кәрі қыздың өміріне айтса сенгісіз өзгерістер әкелді тағдырыңа жазылған адамды көргенде жүрегің бүлк ете түседі дейтін баяғыда шарайына құстары сол айтқандай еркек атаулыға аса назар аудара қоймайтын марзия нұрғалиді көргеннен көңілінде өзгеріс пайда болды сонау ақжайықтың бойынан келген мектепте директор көрінеді бірге сабақ бастаған 20 жиырмасы әйел оны еркек сол он ер азаматтың ішінде көзіне оттай басылып жұлдыздай жарқырады аңқылдаған ақ көңіл, иман жүзді сабақ арасындағы үзілісте неше түрлі әзіл әңгімесі мен анекдоттары дайын тұрады марзия да бір жерге шығып қалсам деп шабдана салып келген көк көйлегін киіп алды мейрамхана алдында домбыра арқалаған нұрғали кездесті қызды көріп пай пай марзия құлпырып кетіпсің бүгін тек сенімен билеймін деп әзілмен қарсы өмірінде еркектің осынша мақтауын естімегендей сәлеметсіз бе деп қызыл болып жүзі жанып ұялып кетті сәлем бағана сабақта бірге болдық емес пе деп қызға жақындап иығынан орай құшақтап ішке икемді мейрамхананың кіре беріс есігін ашып денесіне еркектің қолы тигеннен діріл жүгіріп өтті де қаны қызып кеткендей болды аяғына киген биік тақа топылайымен шалынып кете сақтап баспалдақпен көтеріліп келеді нұрғали алғаш көргеннен ақ марзияның отызды орталап қалса да әлі еркекпен қалай еркелеп сөйлесуді білмейтінін баладай аңғалдығын байқаған болатын содан реті келсе бір әзіл тастап қызды қызартып алғаны өзіне ұнайтын бүгін танысу кешін өзі ұйымдастырып өзі асабалатып бар өнерін салды домбырасына қосылып әуендетіп әнде шырқады Өз айтқандай қайта қайта марзияны биге шақырды осы жасына дейін қанша бас қосуларға құрбыларының тойларына барғанымен қыз болып қылмысып не жігіттің құшағына еміне кіріп билеп көрмепті нұрғалидың бауырына қысып алғанын марзияның тіпті басы айналып кетті мұрнына еркек әтірінің иісі келіп денесін белін орай ұстаған білегі мен кеудесіне жабысқан кеудесі қызарып бара жатқандай нұрғали қояр қоймай шарап ішкізіп жіберді басқа ел тартынбай жатқан соң бұл да жартылай ішіп алып отырды кеш өте көңілді болып бәрі бірге түнгі алматыны тамашалап жатақханаларына жаяу қайтты нұрғали да қызыңқырап қалған екен қызды қолтығына алып шалқып достар достар қайда жүрсің деп әндетеді баяғы студент күндердегідей көшеде ән жастық шақтарын еске алды Әр әрқайсысы әр оқыған оқығанмен барлығы дерлік жоғарғы білімді осы алматыдан алған болып шықты нұрғали да марзияны бөлмесіне дейін жеткізіп салды бетінен сүіп қайырлы түнін ұмытпай өз қабатына тілеп кетті ертесі демалыс күнін марзия аға жеңгесінің үйінде өткізіп қайтты марзик қазақстанның түпкір түпкірінен жиналыпсыңдар ғой біреуді таптың ба жан жақтан келгені болмаса бәрі үйлі баранды еркектер ғой несі бар еркек үйден қырық қадам шыққан соң бойдақты марзик саған мен айтпасам кім айтады апам сенің жалғыздығыңды ойлай ойлай қартайды қанша бақытты десек сен ойлап қасіреттенеді әзірге ана үйге апам болған соң сыйып отырсың оларда келін түсіріп немере сүйгелі отыр әркімнің өз қызығы өзінде осы бетіңнің қызылы барында өтіп кетпесең жастық шақтың қалай зулап өте шыққанын байқамай қаласың қайдағы бетің қызылы қайдағы жастық жеңеше мен кеуден шығудан қалдым ғой мен қырыққа келгенде барып біреудің қиындығын бөліскім келмейді одан да құда да тыныш құдағи да тыныш үргенім, дұрыс деп мұңайып қалды ендеше жаныңа жалау боларлық бала туып ал ең болмаса қартайғанда жалғыз қалмайсың уақыт деген сондай тез екен әне біздің балалар да университет бітіріп жатыр кімнен туам Ешкімен байланыс болмаса деді ұяла даусы күлімжіп байланысың болмаса байланыс жаса қашанғы асылыңды сарымайдай сақтап жүрмекшісің деген жеңішесі көзі күлімдеп аяқтады сөзін марзия жұбаны жеңешесімен осынша ашық сырласпап еді жердің тесігі болса кіріп кетердей ұялып кетті біразға дейін тілін жұтып қойғанда үндемей отырып қалды шайын қайта ысытқан жеңешесі алдына кесесін қойып қызау, қашан қашсаң да осы тақырыпқа келетін уақыт болғаны деді қайын сіңлісі жеңеше енді бұйырғаны болар осы жауапты мен де естігелі қанша жыл өтті өзің ұмтылмасаң бола ма есіңде болсын жыламаған балаға емшек бермейді дегенді естіген шығарсың жұмыс жұмыс деп әзірге алданып жүрсің ертең ақ зейнетке шығарыңды ойла зейнет жасы келген күні сені жұмыстағылар керек қылмайды қазір заң солай баяғы біздің апайларға құсап, сүйретіліп жүре бермейсің әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер әңгіменің жалғасы келесі күні шығады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар ә, және достар осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар Плейсте бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар ұлағатты нақыл сөздер аудиокітаптар қолөнер рецепттер бар одан бөле қазақша әңгімелер жинағы бар осы жерден өзіңізге қысықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға мың алғыс